Кезін аңдып, КСРО қауіпсіздік комитетінің төрағасы Крючков, маршал Ахрамеев тағы 2-3 адам тұр екен. Мен әй-шайға қарамай Горбачевқа жетіп барып, Қазақстан депутаттарының өтініш хатын ұсындым. Әлде бір жағдайға ерекше көңілдеген. Егер құпия болмаса, не жөнінде сөйлемекші едіңіз деп жымиды ол. Айтпасқа болмайтын Арал туралы бір проблемалық ойын бар еді, Михаил Сергеевич дедім. Бүкіл КСРО-ның бірінші басшысын алдап тұрғаныма ыңғайсызданып, ду қызарып кеткенімді сезсем де, сыр бермеуге тырыстым. Желтоқсан оқиғасын көтеретінімді білсе, съезд мінбесіне жолатпасы айдан анық. Бірақ арғы бергі тарихымызда өтіріктің шындыққа қызмет еткен шағы аз болмаған ғой. Горбачев съезд жұмысын жүргізуші Горбуновқа: мұна Шақанов жолдасты 3 минуттық сөзге жазыңыз, бір айтпасқа болмайтын пікір бар екен, деп мысқылдады. Товарищи, у нас остается примерно 10 минут для справок. Здесь записалось много товарищей, но я думаю, что не теряя время, 10 минут приступаем к рассмотрению этих заявлений, или просто товарищи будет выступать. Первому слово предоставляется товарищ Гольдянскому Виталию Иосифовичу. Следующий будет Шаханов Мухтар. Большая просьба, 2, если можно, минуты. Высокий съезд. Я хочу сделать следующее заявление от имени 19 народных депутатов СССР Казахстана во избежание новых вспышек межнациональной розни, учитывая создавшуюся острую ситуацию в республике. После поднятия на съезде вопроса о событиях в Грузии, группа депутатов Казахстана получает массу телеграмм, коллективных писем от своих избирателей. Они недовольны тем, что мы даже при такой гласности и открытности на съезде не поднимаем вопроса о декабрьских событиях в Алмате 1986 года, когда против мирных демонстрантов впервые в стране были применены саперные лопатки, служебные собаки, девушек избивали дубинками, кирзовыми сапогами. Все это происходило тогда, когда еще не было общеизвестного указа о демонстрациях, митингах. От общественности до сих пор скрывается число жертв среди демонстрантов. По неполным данным, около 2000 человек было арестовано. Многие из них осуждены к длительным срокам лишения свободы. Тысячи исключены из учебных заведений, уволены с работы. Эпоха застоя при первом на него натиске показала свой жестокий оскал, результатом которого явились жертвами сотни политически неподготовленных юношей и девушек, навсегда сломленных жизней. Однако правда о событиях в Алмате и противоправных действиях солдат внутренних войск до сих пор остается засекреченной. Поэтому у нас имеет место разные нездоровые слухи, которые бросают тень на дружбу народов и являются источником некоторой национальной неприязни. В связи с этим мы убедительно просим создать комиссию из числа народных депутатов, представляющих различные регионы и национальности, для выяснения настоящей истины о декабрьских событиях в Алмате. После вышесказанного вышло постановление ЦК КПСС о работе Казахской республиканской партийной организации по интернациональному и патриотическому воспитанию трудящихся. Поэтому в этом постановлении событие названо проявлением казахского национализма. Можно обвинить 5000 людей, 10 000 людей и 100 000, но нельзя же обвинить национализмом весь казахский народ. Слово «казахский национализм» – это обвинение всему казахскому народу. Поэтому мы обращаемся с просьбой об остановлении справедливости, сняв с народа суровые и незаслуженные обвинения. Казахский народ не раз доказал своей историей, своей кровью, верностью дружбы народа. Скоро намечается пленум ЦК КПСС по межнациональным проблемам. Многие заинтересованные народные депутаты не смогут участвовать на этом форуме, так как они не являются членами ЦК. Поэтому группа казахстанских депутатов предлагает
до пленума именно на нашем съезде. Мы должны принять декрет о статусе государственного языка коренной национальности союзных автономных республик, автономных областей, национальных округов и малых народностей, а также решить очень обострившийся вопрос о судьбе советских турок и крымских татар, которые до сих пор чувствуют себя изгнанными в своей стране. Позвольте передать президиум сейчас требования избирателей, в том числе письма съезду, подписанные известными писателями, учеными и молодежью республики. Спасибо за внимание. Сөзімді бітірген соң, желтоқсан оқиғасын зерттеу үшін арнайы комиссия құруды талап еткен 3000-нан астам адам қол қойған қатты және өз атыма келіп түскен жедел хаттардың үлкен бөлігін Горбуновқа ұсынып жатып, байқағаным, қасында отырған Горбачев нарттай қызарып кеткен екен. Залға көзім түсіп еді, жүрегім су ете қалды. Мінбеге таяу орналасқан Ресей депутаттарының көпшілігі бедірейіп, қол соқпай отыр екен. Мұхаңның съездегі тарихи сөзінен кейін Қазақстанда, әсіресе Алматыда бір үлкен өзгеріс, рухани көтеріліс болғандай болды. Әсіресе жастардың арасында. Мына жастар сол күні дәл сол съезде сөйлеп шыққаннан кейін түнімен ұйықтамаған болу керек. Таңертең редакцияға біз келгенде оларды жиналып тұрды. Біз міне делегация шығарайын деп жатырмыз. 10 шақты адам бар. Елден келген жігіттер бар арасында, студенттер бар. Жалпы осы оқиғаны бұлай қалдырмайық деп жүрген жанкешті балдардың бәрі барып, Москваға барып, бүкіл біздің депутаттардың алдында Мұхаңға рахмет айтамыз. Сондағы оқып жатқан студенттерді жиям, Мұхаңға рахмет айтамыз. Оның ерлігіне, батырлығына риза екенімізді айтамыз деп, жаңағы билеттерін алып дайындала бастаған кез екен. Сосын Мұхаңға звондадым, таңертең осылай болып жатыр, дүрлігіп жатыр. Қазақстан түгелімен дүр көтеріліп жатыр. Сіздің осы ерлігіңізді бұл көптен қазақ жасамаған батырлық деп жатыр. Сізге барамыз деп жатыр дедім. Жоқ, тұра тұрыңдар, асықпаңдар, елге ораламын, келеміз жақында, сонда сөйлесеміз ғой деді. Міне сосын келетін кезін қайдан білген білмеймін. Жаңа балдар, осы ұйымдастырып жүрген балдар біздің редакцияға қайта келді. Біз ұйымдастырып жатырмыз. Аэропорттан үйге дейін Мұхаңды көтеріп келуге дайынбыз. Қыздар гүлдерін дайындап жатыр. Жақсы риза сөздерін Мұхтар аға, Батыр аға, біз сізге ризамыз деген сөздерін, ұрандарын жазып дайындалып жатыр деген әңгімелерін айтты. Мені екі ғана депутат құттықтады. Бірі ұлы ғалым, Нобель сыйлығының лауреаты Андрей Сахаров, екіншісі Өзбекстан жазушылар басқармасының бірінші хатшысы Әділ Яқупов. Ой, ермай, жарадың деп бауырына қысты. Съезге Қазақстаннан барған өзімнен өзге 98 депутаттың бір-екеуінен басқасы қасыма жолаған жоқ. Себебі айтпай-ақ түсінікті. Мынаның Шахановпен байланысы бар екен деп ойлап қалама деп Колбиннен қорқады. Съезден соң Мәскеу қонақ үйіндегі бөлмеме келсем, телефон безілдеп жатыр екен. Көтерсем, Колбин: сен мені тірідей жерледің, өткенде әзірге қоя тұр деп өтініп едім ғой, бұл не қылғаның деп айқай салды. Қазір менің аузыма қақпақ қойғаныңызбен ертелі кеш бұл шындық басқа біреудің аузымен айтылуы тиіс еді дедім. Мен мұны жайдан жай қалдыра алмаймын. Сенің мұна баспызарлығыңнан кейін ел ішінде қайтадан көтеріліс болып кетсе, жауап бересің. Бәлкім жауапты Темір тордың арғы жағында отырып беруіңде әбден мүмкін деп ақырғанда даусы, тұтқаны жарып жер жазады. Керісінше, орын ауыстырар болсақшы, дедім мен де қызынып. Бір республиканың бірінші басшысына солай деуге дәтің барды ғой. Арманың тым асқақ екен. Темір тордың арғы жағында қайсымыздың отыратынымызды көрерміз, деді ызаға булығып. Мен телефон тұтқасын тастай салдым. Келесі күні таңертең Қазақстан Қауіпсіздік комитетінің төрағасы
Мирошник, Жолдас Шаханов, амал нешік, өзіңізге өзіңіз жасадыңыз. Сіз 19 депутаттың көпшілігіне арал проблемасы туралы сөйлеймін деп, алдап қол қойдырыпсыз. Солардың біразы Шаханов бізді алдады, сондықтан КСРО халық депутаты қатарында жүруге тиістеміз деп түсінік жазып берді. Осы фактілер дәлелденген жағдайда қандай халге душар болатыныңызды шамалайсыз ба деді. Бірақ менің алдағаным 19 адам ғана емес, арал қасіреті туралы айтпасқа болмайтын бір проблемалық ойын бар еді деп Горбачевтың өзін де алдадым. 20-шы етіп, ол кісіні де тіркеп қойыңыз дедім де бұрылып жүре бердім. Желтоқсан көтерілісінен кейін барлық жоғарғы оқу орындары мен техникумдарды мемлекеттік қауіпсіздік комитетінің өкілдері қаптады. Жатақханаларда арнайы ашылған бөлмелерде алаңда түсірілген видео, кинофото суреттер бойынша тергеу жұмысын бастаған олар ең бастысы мына сұрақтың жауабын іздеп ала сұрды. Шеруді ұйымдастырған кімдер? Біреу әсер етпесе, соншама халықтың бірдей алаңға жинала қоюы мүмкін бе? Шерушілер көтерген ұрандар қай жерде қашан жазылды? 16-сы күнгі болған пленумды Желдібай Беркін деген бірге оқитын жолдасымның үйінде отырып естік. Қасымда Нұрмахан деген жолдасым болған бірге оқитын. Соны ести сала тұла бойымыздағы бүтін ұлттық болмыстың 62 тамыры ойнап шыға келді. Кешкі сағат 9-да Құрманғазы апыл-ғұпыл алақ-жалақ келді де ойбай құрылдық кеттік болды. Қайда? Жоқ, мына көрші жатақханада таныстарым бар, сол студенттер бар, осыларға бар. Ақылдасып көрейік деп бара қалдық. Бізді де кіргізе қалды. Студенттік билетімізді тастап кеттік, журналға белгілеп қойды, осында 2 адам кірді деп. Кірдік, онда студенттерді естіп біліп жатыр екен, бәрі жаңағыдай көңіл күйлері онша емес. Біз барып осылай ертең сағат 9-да алаңға шығайық деп отырайық, бәрі бір ауыздан келісе кетті. Жол бойы Медин институт, политех, сол кездегі жаңағы азғи мал шаруашылығы институты, шет тілдер институты, соңғысы Киров заводының жатақханасы болды. Біз барған жерде кіммен кездеспейік, барлығымыздың ойымыз бір жерге тоғысып жатты. Сол жерде ертеңгі күні 17-сі күні сағат 9-да алаңға шығатынымызды барлық жерде шегелеп, сонымен қайтып келдік. Біздің жатақхананың жігіттері Бақтыбек Иманғожаев, Құрманғазы Айтмұрзаев, Үсіпхан Сейтметов, Аманбай Канетов басқа жатақханаларды аралауға кеткен кезде мен жаныма суретші Мейрамғазы деген жігіт болды. Соны алып өзіміздің жатақхананың 3 этажын аралап қабатын жаңа қыздар мен жігіттерге, осы жігіттер қазір басқа жатақханаларға кетті. Ертеңгі шеру жайында айтпаққа. Біздер олар келгенде дайын тұрайық деп жаңағы аралап шықтық. Содан о жігіттер қайттан біздің арамызға келген кезде біздің
жатақхананың әр қабатында бәрі ескертілген еді. Енді жаңағы енді не істейміз деген ортақ шешімге келген кезде тосылып қалдық. Әрине, біз күнде бұндай шеруге шығып, немесе тағы да бір көтеріліс жасап жүрген азаматтар емеспіз. Сондықтан да әркім өзінің ойын айтып атты. Сол кезде қайсымыз айтқаны есінде жоқ. Ай, мынау Дәкеге ұрандар жазайық, соларды алып шығайық, Лениннің суретін алып шығайық деген дүниелер айтылып қалып. Енді ол дайын тұрған ұран да жоқ. Кітаптарды ақтарып, бұрын бірінші курста өтіп кеткен КПСС тарихын ақтара бастады. Ол жерде Лениннің сөздерін, Лениннің ұрандарын алып, біз ұрандарды алып тауып бердік. Жаңағы бізде суретші жігіттер бояуларын алып, жаңағы жаялтықтарды жыртып, сол жерге ұрандарды жаза бастадық. Политэкономиядан, ғылыми коммунизмнен, КПСС-тің тарихы атты үлкен сабақтарда жазған конспектілерімізді алып қарай бастадық. Сондағы тапқанымыз келеді-ау дегеніміз, Лениннің идеялары жасасын, сосын декларация туралы. Содан, ай, тағы да енді бұнымен шектелеміз ба, тағы қандай деп отырған кезде, ай, біздің мақсатымыздың өзі жаңағы ұлт басшысы емес пе? Каждому народу своего вождя деп жазайық деп біреу айтып қалды. Содан ойбай дұрыс, осылай жазайық деп жаңағы суретшілеріміз шақырып алып, қылғаламдарын беріп, бояулары бар, бірақ жазатын Дәке жоқ. Біреу пердесін жұлып алып келді, біреу тағы бір шифонерлерінің бетін жапқан Дәкені алып келіп жатыр. Мен бөлмеме барып, ұран жазуды ұйымдастыруға кірістім. Әр ұлтқа өз көсемі деген ұранды өзім жаздым да, аяғына Владимир Ильич Ленин деп қосып қойдым. Бірақ Лениннің тап осындай сөз жоқ болатын. Мен жазған ұраным: каждая нация имеет право на самоопределение, на свой язык, на свою культуру. Деп астына В. И. Ленин деп жазған себебі, менің ойымша, нағыз мағынасы келетін ұран болды осы. Осы ұрандарды жазып болғаннан кейін сағат 3-тің кезінде бәріміз демалуға жаттық. Бірақ сол 5:30-да екен 6-ға таман бәріміз қайтадан тұрып, жаңағы айтылған жігіттер әр бөлмені тоқылдатып жүріп, бәрін оятып, далаға шығардық. Бірақ естімегендері сабаққа шығып бара жатыр, жаңағы портфельдері бар, оның бәрін тастатып, бір жаңағы ілек болып, сол Байтұрсын көшесімен өрге қарай алаңға қарай кетіп бара жатып, жаңағы Ұлттық университеттің химия факультетінің жатақханасына соқтық. Енді жанымызда бір көшеде айғайлап тұрмыз, алаңға шығыңдар, алаңға бара жатырмыз. Оның өр жағындағы Инияздың шет тілдер институтының жатақханасына, медициналық институттың жатақханасына барып тағы да айғайладық жаңағындай. Бәріміз бірігіп айғайлаймыз. Алаңға шығайық, алаңға шығамыз, өзіміздің жаңағы бейбіт түрде қарсылығымызды білдіреміз деп. Алаңға келген кезде өзім болса жаңағы алғашқы рет басшыларды көрдім. Ол кезде оған дейін телевизордан ғана көретінбіз, ол кісілерді бір топ болып тұрды трибунаның үстіне. Одан кейін әрине біз өзімізше бірден айтпақ болып, енді ол бір жерден ұйымдасқан болмағандықтан біздің атымыздан сөйлейтін ешкім болмады. Жастарымыз айғайлаймыз, анау мынау неге олай, неге былай деген сияқты. Бізбен сөйлесейін деген, бір түсіндірейін деген адам болған жоқ. Біз естігеніміз сол: сендер кімсіңдер, не үшін келдіңдер, кетіңдер әрі деген сияқты, сондай бір менсінбей қарау, сондай не болды. 17-сі күні біз түгелдей бастадық. Бізде қанша бұз бар? Мысалы, кино техникумнан адам бар ма? Тұрады, елдің бәрі отырғызып қойған, отырында деп отырдық. Тұрып бар. Асиден адам бар ма? Алматинский строительный деген. Жоқ, тұрмаса, жоқ, соған хабар берілсін. Жаңағы Казгуден адамдар бар ма? Тұрады, қай факультетінен өстіп біз әр бұзды сүйірді ұйымдасқан кезде елдің бәрін отырғызып, бар адамда тұрды, жоқ адам. Сол кезде біздің жазушылар одағынан болмай қап, адамдар сүйірді тұрмай қап, жазушылар одағынан бар ма деп. Біз ол кезде жаңағы бейбіт шеру ретінде ұйымдастырғанбыз. Сол жазушылар одағына қарай, сол біз 3-4 жігітті бізді жұмсап жіберді, жазушылар одағына бір хабар беріңдер деп. Алматы промстрой жұмысшылары алаңға 18 күні шықтық.
17 күні студенттер шықты. 18 күні алаңға шығып бара жатқан кезде орыс жұмысшылары бізге немене алаңға шығып бара жатсыңдар, Кеңес одағын құлатайын деп бара жатсыңдар ма деген кезде, жоқ, біз өзіміздің наразылығымызды білдіру үшін шығып бара жатырмыз дедік. Тергеу басталған алғашқы күндерден ақ қара Волга мінген, қара пальтолы біреулер студенттер жатақханаларын аралап, шеруге шығуға үгіт жүргізген деген қауесет бұрқ етті. Ойымызда бұндай болады деген шықсасақ түсімізге кірмеген, осындай аяғы соғысқа айналып келеді деген. Қорқа бастадық, үрейлене бастадық, енді не істейміз? Енді жауапкершілік сезіне бастадық. Біз бірден білдік, бізді тек қалдырмайтын. Сондықтан біз қорғануға көштік. Яғни төртеуіміз, сол 4 жігіт жиналып отырып, не істейміз? Яғни айлаға көштік. Біз қара Волганы ойлап таптық. Осындай адам келді, осындай адам Волгамен келіп, бізге үгіт насихат жүргізді. Біз сол кісінің айтуы бойынша жатақханаларды араладық деп айтайық деп, төртеуіміз бірге келістік. Міне қара Волганың шыққан себебі осыдан еді. Мәскеуден арнайы келген 44 мемлекеттік қауіпсіздік комитеті өкілімен қоса, Қазақстан қауіпсіздік комитеті жаппай жұмыстанса да, желтоқсан көтерілісіне астыртын ұйымдастырушы болғандардың тобы табылмады. Тергеу кезінде қаншалықты қыспаққа түскенімізді оны өзіміз өте жақсы білеміз, халық та біледі, қандай қуғын сүргін болған. Жалпы қара Волганы біз ең соңында шыдамымыз таусылғаннан кейін қара Волгалы, қара пальтолы адамны жоқ екенін біз мойындадық ең соңында. Желтоқсан оқиғасы кезінде мемлекеттік қауіпсіздік комитетінің адамдары асқан қырағылықпен іс атқарғанын бір мысалмен келтірейін. Құрманбай Қалмұратов деген жігіт алаңда қызғыш сары бәтіңкесімен жүрген екен. Ең ғажабы, мемлекеттік қауіпсіздік комитеті түсірген суретке оның басы, яғни бет бейнесі енбей, тек бәтіңкесі ғана түсіп қалған екен. Қауіпсіздік қызметкерлері бейшараны сол қызғыш сары бәтіңкесі арқылы іздестіріп тауып, 5 жылға соттап, Сібір түрмесіне айдатып жібереді. Кейіннен менің Мәскеудегі съездер сарайында сөйлеген сөзімді естіп, желтоқсан оқиғасын тексеретін комиссия құруды талап еткенімнен құлағдар болған ол, орманға ағаш кесуге барғанда тауарлы вагонға жасырынып мініп, айлап апталап жол жүріп, құр сүлдерімен Алматыға зорға жетеді. КСРО халық депутаты және жоғарғы кеңес мүшесі ретіндегі құқығымызды пайдаланып, Олжас Сүлейменов екеуміз бірлесіп, Қалмұратовты Сібір түрмесінде қайта жіберткізбей, ақыры босаттырып алдық. Комиссия сараптамасынан 1986 жылғы 19-25 желтоқсан Жезқазған, Қарағанды, Павлодар, Жамбыл, Шымкент, Талдықорған, Көкшетау, Арқалық қалаларында, Шамалған, Сарыөзек поселкелерінде жекелеген бой көрсетулер болды. Ұзын саны 2500-дей адам қатысып, оның 281-і ұсталды. Алматыда желтоқсан көтерілісі бұрқ етіп, қазақ жастары қуғын сүргінге душар болып жатқанда, іргелес қырғыз халқы да сеңдей толқыды. Желтоқсан тарихи оқиғаларында мен Ысыккөл облыстық партия комитетінің бөлім басшысы болып іштегем. Шон үшін мен жақсы білем, бір далай қырғыз жігіттері унаға менен Алматыға барып жардам беру әрекетін көрген. Ашық айтқанда алар бийликтен же партияның тапшырмасы менен ұмтылған жоқ ошондой иштерге. Туғандық сезім, ата-бабаларының, арбақтарының чакыруусу менен ошолорду урматтоо менен, туғандық сезім менен бір-бірімізге жардам бербесе, ким бизге жардам берет деген сезім менен ошондой ишке барган болчу. Советтер иттифакы uzun yıllar Кеңес үкіметі одақты сақтап қалу үшін технологиядан бас тартты. Алайда әлемдік технологияның қарқындап дамуының нәтижесінде
Кеңес одағының құрамындағы халықтар космос арқылы беріліп отырған мәліметтерден өздерінің тәуелсіз ел емес екендігін, өз қалауындағы киімді киіп, қалауындағы тағамды жей алмайтынын, Кеңес одағы адамының бір қаладан екінші қалаға баруының өзі қадағаланып отыратынын түсіне бастады. Тарихтың тек бұрмаланып келе жатқанын да айқын ұға бастады. Кеңес одағындағы осы құйтырқы саясатқа тұңғыш соққы берген қазақ жастары. Кеңестік биліктің қол астындағы түркі мемлекеттерінің жағдайынан хабардар түрік жастары қазақ жастары көтерілісінің басып жаншылғанына қол қусырып қарап отыра алмады. Олар Түркиядағы қазақ қандастарымен тізе қосқан бойда Түркиядағы Кеңес одағы елшілігін қоршап алып, шетел бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін қатыстыра отырып, наразылық іс-шараларын ұйымдастырды. Қазақ даласының түкпір-түпкірін шарпыған 1986 жылғы желтоқсан көтерілісіне ұйытқы болған бірден бір күш қазақтың дүр сілкінген ұлттық намысы екені даусыз еді. Мұхтар Шахановтың съездегі талабынан кейін Қазақ КСР жоғарғы кеңесі іле-шала желтоқсан оқиғасын сараптайтын комиссия құрды. Бұл қуыршақ топты КСРО компартиясының бас хатшысы Горбачев пен Қазақстанның билігі бірге ақылдасып құрып отырғаны маған белгілі болатын. Сондықтан комиссияға мүше болу ұсынысынан мен үзілді-кесілді бас тарттым. Өйткені ол комиссияда мүше болғандар сол оқиғада өз қолымен сот жүргізгендер, өз қолымен тергеу жүргізгендер, өз қолымен идеология жасағандар, өздері соны жүзеге асырып, соттатып, жер аудартып жібергендер. Осы алғашқы комиссияда да, екінші комиссияда, одан кейін комиссияларда да сарапшылар тобында жұмыс істедім. Себебі осы маған үлкен сенім артып, бір қағаз болса да жоғалмасын, мен саған сенемін дегеннен кейін мен бас тарта алмадым. Ол жерде сол комиссияның сарапшылар тобында жұмыс істегендердің 50% органдардың адамы болды. Бірінші комиссия өзінің барлық қастан шықпаған жұмыстарын істеді. Бұрынғы документтер, құжаттар, фильмдердің бәрін жойды. Қажеттісін Мәскеуге жіберді. Өздерінің тартпаларын саралап алды. Енді газетке шығып кеткені болмаса, олардың ізін табу мүмкін емес. Менің мақсатым желтоқсан оқиғасын тексеретін комиссияны КСРО халық депутаттарынан құру. Сонда ғана желтоқсан қасіретінің ақиқаты ашылама деген ой. Көп ұзамай КСРО жоғарғы кеңесінің бірінші сессиясы жүріп жатқан тұста Горбачевқа жолығып, осы ойымды айтып едім. Қазақ КСР жоғарғы кеңесі арнайы комиссия құрды ғой. Желтоқсан оқиғасының ақ-қарасын алдымен солар тексерсін. Егер олар әділетті шешім шығара алмаса, сіздің ұсынысыңызға сонан кейін оралармыз, деп жауап берді. Горбачевтың илікпейтініне көзім анық жеткен соң басқа амал іздедім. Ендігі қалған жалғыз жол бұл мәселені осы сессияда қайта көтеру. КСРО жоғарғы кеңесінің төрағасы Лукьянов пен КСРО жоғарғы кеңесі ұлттар палатасының төрағасы Нышановты мазалай бердім. Екеуі де бірінің аузына бірі түкіріп қойғандай, Горбачевтың айтқан сөзін қайталаудан жалықпады. Бір күні Рафик Нышановты оңашаға шақырып, ұлттық азаматтық сезімін қамшылап, бірер ауырлау сөз айтып едім, біраз ойланып қалып. Ортақ Шаханов, ертең жоқ арғы күні КСРО халық депутаттары құрылтайының жоғарғы кеңеске берілген тапсырмаларына кеңөріс деген тақырыпта талқылау өтеді. Горбачевтың өзі төрағалық етеді. Сол күні сөз сұраған өтініш хатты Горбачевқа емес, маған әкеп беріңіз. Ар жағын өзім реттеймін деді. Ортақ Шаханов деді, сосын маңайда ешкім болмаса да құлағыма сыбырлап. Мұны екеуара таза ағайындық деп ұғыңыз. Бірақ
осы әрекетіңізден ештеңе шықпай ма деп қорқамын. Мен үндемедім. Мәжілісте жарыссөзге шығуға рұқсат сұраған қағазымды Нышановқа апарып бердім. Ол уәдесінде тұрып, іле-шала маған сөз беріп жіберді. Мінбеге кетіп бара жатып, көзім шалып қалды. Горбачев төралқада өзімен қатар отырған Нышановқа қолын сермеп, бірдеңе деп жатыр екен. Шақановқа сөзді бекер бердің деп ренжігені анық байқалып тұрды. Менің сөзім тағы да бастан аяқ желтоқсан мәселесіне арналды. Жолдас депутаттар, бүгінгі таңда ұлтаралық қатынастардың қиын кезеңде екенін түсінемін. Соған қарамай, қалайда шешімі табылуы міндетті мәселелер бар. Мен КСРО халық депутаттарының бірінші съезі мінбесінен бір топ қазақстандық депутаттар атынан 1986 жылы Алматыда өткен желтоқсан көтерілісінің ақ қарасын айыруға арналған комиссия құрылуын талап еткенмін. Өкінішке орай, съез төралқасы менің ұсынысымды қабылдамады. КСРО халық депутаттарының бірінші съезіндегі Шыңғыс Айтматовтың сөзі және менің Алматыдағы желтоқсан оқиғасы жайлы шындықты айтқан баяндамамнан кейін Қазақстан билігі шұғыл түрде оқиғаның ақ қарасын тексеретін комиссия құрды. Менің ойымша, бұл комиссияны республика билігіне бағынбайтын комиссияның құрылуына тосқауыл қою мақсатында жүзеге асырды. Менің көзқарасымда, бұл республикалық комиссия оқиғаның ақиқатын анықтауға қауқарсыз. Себебі, желтоқсан оқиғасы кезіндегі бар қылмысқа тікелей қатысты лауазым иелері әлі күнге сол қызметтерінде отыр. Және олардың біразы комиссияның құрамына енген. Сондықтан, Алматыдағы желтоқсан оқиғасын тексеретін комиссияны КСРО жоғарғы кеңес мүшелері мен КСРО халық депутаттарынан құру мәселесін қатаң талап етеміз. Бұл күллі қазақ халқының талабы. Жоғарғы кеңес мүшелері менің сөзімді өте салқын қабылдады. Ана тұс мына тұстан 10 шақты адам ғана қол соқты. Колбин ол кезде Қазақстанның басшылығынан босап, КСРО халықтық бақылау комитетінің төрағалығына сайланған болса да, жоғарғы кеңестің мүшесі ретінде Қазақстан депутаттарының арасында отыратын. 20 минуттық үзіліс кезінде Колбиннің қасына бір топ қазақстандықтар жиналды. Мен сырттай бақылап тұрдым. Бір кезде Колбин Лукьяновты шетке алып шығып, ұзақ әңгімелесті. Мақсаттары маған біреуді қарсы сөйлеттік екенін шамаладым. Үзілістен кейін бірден қазақстандық депутат Семенихинға сөз берілді. Барлығы теледидардан берілді. Бәріміз көрдік және білеміз. Желтоқсан оқиғасы кезінде бұзақылар көліктерді өртеп, дүкендерді талқандады. Милиция қызметкерлеріне шабуыл жасап, қарапайым адамдарға қару кезенді. Қазіргі Қазақстандағы ұлтаралық тыныштық кімге ұнамауда? Олардың кімдер екені сөздері мен істерінен байқалуда. Биік мінбеден неге ұлтшылдық қайта қоздырылып отыр? Семенихиннің сөзін жоғарғы кеңес мүшелері ықыласпен тыңдап, сатырлата қол соқты. Мәжіліс төрағасы Горбачев іле-шала, онсыз да ұлтаралық қатынастар өршіп тұрған мекендерде от үстіне май құймас үшін бұдан былай ұлтараздықтар жайлы мәлімдемелерді теледидардан елге көрсетілсе қайтеді деп ұсыныс жасап еді. Жоғарғы кеңес мүшелерінің көпшілігі қолдап дауыс беріп жіберді. Сөйтіп 70 жыл бойы тұншығып келіп, КСРО халық депутаттарының бірінші құрылтайында енді ғана көз ашыла бастаған ұлттық мүдделер төңірегіндегі жариялылық бас аяғы 2 айға толмайтын уақыт ішінде қайтадан баяғы таз қалпына түсті. Ең өкініштісі, КСРО жоғарғы кеңесінің нақ осындай шешім қабылдауына тікелей өзімнің себепкер болуым еді. Бірде Кремльде сессияның үзілісінде қарсы жолыққан Андрей Сахаров, байқап жүрмін, әзірге жолыңыз болмай келеді деді. Сізге енді жалғыз жол қалды. Мәселен, Одақ кеңесі палатасының немесе Ұлттар палатасының 4-тен бірі, яғни 271 жоғарғы кеңес мүшесінің 4-тен бірі желтоқсан оқиғасын сессияда қарау керек деген қағазға қол қойса жетіп жатыр.
бұл мәселе күн тәртібіне талқылаусыз енгізіледі. Тіпті Горбачевтың өзі де қарсы тұра алмайды, деді. Мен қуанып кеттім. Бірақ ежелден есепке шорқақтығымнан 271 депутаттың 1/4 қанша болатын саусағымды бүгіп санай бастап едім. 68 адам ғой, деді сақырып жымиып. Осыншама адам таба аласыз ба? Тырысып көрейін дедім. Сол күні түн ортасына дейін КСРО жоғарғы кеңесінің төралқасына жолдандар хаттың жобасын әзірледім. Келесі күні Латвия, Литва депутаттарымен ақылдастым, Анатолий Собчакқа көрсеттім. Сосын алдымен бір топ қазақстандық депутаттарға, онан соң Андрей Сахаров, Борис Ельцин, Расул Ғамзатов, Шыңғыс Айтматов, Асқар Ақаев, Давид Кугульдинов, Исқақ Машпаш, Туфан Минулинге қол қойдырдым. Колбин менің алдымдағы қатарда отырады. Қолыма мәлімдемені алып, қаз-қатар тізіліп отырған депутаттарға беттегенімді көрсе, ежірейе қарайды. Әр депутаттың желкесінде ең азы 5 минут тұрамын. Әр қайсысы мәлімдемені оқып шығады, соңынан ойланады, соңында қолын қойса жақсы, қоймаса келесіне аяңдаймын. Колбинге жақын жүретін депутаттарға жоламаймын. Сөйтіп, 2 күн ішінде, яғни сессия аяқталатын күні таңғы сағат 9:30-ға дейін 110 депутаттың қолдауын алдым. Сол сәтте фойеде Сақыровқа бетпе-бет жолығып қалып, 110 депутатқа қол қойдырғанымды асыға айтып едім, мені бауырына қысып, балаша қуанды. Енді былай етіңіз, деді сосын Сақыров. Мына хатты тура Горбачевтың өзіне апарып беріңіз. Бұл оған үлкен соққы болатын болды. Енді Горбачев қаласа да, қаламаса да регламентке қарсы шыға алмайды. Үзілісте Горбачев қожалықтың тағы да желтоқсан оқиғасы ма? Деп жақтырмай қарсы алды. Мықтап ойладыңыз. Біткен жараның аузын қашан тырнай бересіз? Ұлттар арасына сынақ ағуыңызды тоқтатпасаңыз, сіздің аузыңызды жабатын мүмкіндік табамыз, деді. Бұл қорқытуыңыз ба, дедім. Жоқ, ескертуім, деді. Бойын кернеген ашуды әрең тежеп отыр.